Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртау қаласының әкімі Ғалым Әшімов қызметінен кетеді. Бұл туралы шахар башысы әкім Сағаты тікелей эфир кезінде мәлімдеді. Елімізде оқушыны қолда атты республикалық қайырымдылық акциясы бастау алды. Бұл шара қашықтан оқу кезінде компьютерге мұқтаж балаларға көмек көрсетуге бағытталған. Қарағандылық ерікті елбасы төс белгісі республикалық байқаудың алтын деңгейінде женіске үміткер. Бұл жоба 14 жастан 29 жасқа дейінгі жас өспірімдер мен жастарға арналған. Теміртау қаласының әкімі Ғалым Әшімов қызметінен кетеді. Бұл туралы шахар башысы әкім Сағаты тікелей эфир кезінде мәлімдеді. Әзірге орнына кім келетінін және қайда ауысатыны туралы тіс жармады. Теміртау башысы саған жақсылықтарыңыз үшін көп-көп рахмет. Сіздерге де көп рахмет. Қолдағандарыңыз үшін, ниеттеріңіз үшін, жақсы-жақсы лебіздеріңіз үшін аман болыңыздар, сау болыңыздар, ауырмаңыздар. Халық арасында Ғалым Әшімов қызметінен кетеді деген қауесет бұрыннан тарап жүр. 11 тамыз күні Инстаграмдағы парақшасында жүргізген тікелей эфирде шенеунік бұл ақпаратты жеке растады. Енді әкімге бұл қызметте 2 күн жұмыс істеу қалды. Содан кейін облыстық басқармаға ауысады, бірақ нақты жана лауазымын айтпады. Біз мемлекеттік қызметшіміз ғой, 5 жыл жұмыс істедік. Енді бізді де басқа жұмысқа ауыстырады. Мен Қарағанды қаласына облысқа ауысамын. Осы тұрғыда теміртаулықтарды жаңа әкімнің кім болатыны қызықтырды. Ғалым Әшімов кандидатураның бекітілгенін айтты, алайда аты-жөні аталмады. Енді жақсы азамат келеді, одан күмәнденбеңіздер, жұмыс істейді, халықпен бірге болатын азамат, жақсы азамат. Тұрғындар өздерінің жылы лебіздерін білдіріп қана қоймай, көкелерінде жүрген сұрақтарын да жеткізді. Әсіресе жол мәселесі өзекті болып қала бермек. Мәселен, 8-ші мектепке баратын жол жоқ. Әсіресе көктем күз айларында тұрғындар балшықтан аяқ алып жүре алмайды. 8-ші Қазақ мектебіне қарай жолды біз салуымыз керек. Оған енді бұрын жол болмаған жерлерге біз оны күрделі жұмыстарын жүргізе алмаймыз ғой. Сондықтан ол жерге қайтадан жол салу керек. Оған жаңағы құжаттарын дайындау керек. Сол құжаттарын дайындап жатырмыз. Келесі жылға ол жол салына басталады. Эфир соңында шахар басшысы барлығына алғыс білдіре отыра айтылған мәселелер назардан тыс қалмайтын жеткізді. Айта кетейік, Ғалым Әшімов Теміртау қаласы әкімі қызметіне 2015 жылы келген. Қарағандылық жедел әрекет ету тобы ұрлардың алдын орап қолға түсірді. Жеңіл жолмен ақша табушылар 33 жастағы қала тұрғынының үйіне түсуге келіскен. Михайловка полиция бөлімінің криминалдық тәртіп сақшылары алдын ала жоспар құрып, арнайы операция ұйымдастырды. Жедел әрекет ету тобы 33 жаста қала тұрғынының пәтеріне түспекші болған бір топ адамды құрықтады. Тәртіп сақшылары оларға дейі ұрлық жасауға мүмкіндік берген. Полицейлер арнайы нысанға келіп тоқтаған көлік иесін бірден қолға түсіреді. Көлік иесін бұл қылмысқа 32 жастағы серіктесі итермелеген. Ранее за аналогичное преступление они привлекались. Олар бұған дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Екеуі пәтер ұрлығы бойынша үш қарақшылық жасағаны үшін айыпталған. Біз күдіктілерді анықтап, істің соңына дейін бақылап отырдық. Олардың бәрі ұрлық үстінде қолға түсті. Операторлар операцияны ұрылар үйге кіре бергенде бастаған. Саяхат чемоданмен кетіп бара жатқан біреуіне шабуылдағанда басқалар сезіп қойып, қашпақшы болады. Дегенмен бәрі де ұсталды. Белгілі болғандай қылмыскерлер сейфті пәтерден шығарып алған. Онда 11 миллион теңге ақша мен алтын бұйымдар болыпты. Жалпы сомасы 20 миллион теңге шамасында болуы мүмкін. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде оқушыны қолда атты республикалық қайырымдылық акциясы бастау алды. Бұл шара қашықтан оқу кезінде компьютерге мұқтаж балаларға көмек көрсетуге бағытталған. Жоба мектепке жол бағдарламасы аясында жүзеге асады. Іс-шара білім және ғылым министрлігі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы және менің Атамекенім қоғамдық бірлестігінің қолдауымен өткізіледі. Бүгінде министрлік мектеп оқушыларының әлеуметтік жағдайына мониторинг жасап, компьютер мен интернетке мұқтаж балалардың есебін шығарған. Сондай-ақ демеушілер ұсынатын компьютерлерді алатын балалардың кезегі де анықталған. Оқушыны қолда акциясы аясында компьютерлік техниканы алуға өтінім беру үшін арнайы сайт ашылды. Содан кейін келесі отбасылардан шыққан балаларға көмек көрсетіледі. Бірінші мемлекеттік
атаулы әлеметтік көмек алуға құқығы бар отбасылардан шыққан балаларға. Екінші, мемлекеттік атаулы әлеметтік көмек алмайтын жан басына шаққандағы балаларға. Үшінші, мүгедек ата-аналары бар балаларға. Төртінші, көп балалы отбасыларынан шыққан әкесі немесе анасы бар балаларға. Сондай ата-аналар баласының аталған көмекті алу мүмкіндігін тексере алады. Ол үшін сайттың бұл көмек кімге арналған бөліміне өтіп, оқушының жеке сәйкестік нөмірін енгізу қажет. Балам тіркелген ба, тіркелмеген ба, осы тізімге кірген ба, кірмеген ба деген сұрақ болса, ол жерде форма бар. Формаға кіргенде баланың иінің соңғы 3 цифрын кіргізу керек. Сол жерге 3 соңғы цифрын баланың кіргізсеңіз, ол табличный формада ашылады. Ол жерде табличный формада өңір, қай өңір, қай аудан, қала, қай мектеп жазылып тұрады. Ол жаққа тізімге сіздер кірмесеңіздер, алаңдамаңыздар. Бұл тек қана бірінші кезекте тұрған көмекке мұқтаж балалардың тізімі. Қазіргі уақытта ел бойынша 20 мыңнан аса оқушы компьютерге мұқтаж. Сондай-ақ балалар сабақты кедергісіз оқушы, сапасы жоғары интернетпен қамтамасыз етуде қарастырылған. Қажетті құралдар демеушілер мен меценаттардың және волонтерлердің жинаған қаржысына сатып алынбақ. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандылық ерікті елбасы төс белгісі республикалық байқаудың алтын деңгейінде жеңіске үміткер. Бұл жоба бірінші президент қоры және елбасы академиясы мен ел үміті бастамасы шеңбері негізінде іске асырылды. Ол 14 жастан 29 жасқа дейінгі жас өспірімдер мен жастарға арналған. Зарина Саякулова 17 жаста. Ол Жас Отан жастар қанатының еріктісі, сонымен бірге ұлттық еріктілер желісінің мүшесі. Зарина мектепте оқып жүрген кезде де белсенді болып түрлі қоғамдық жұмыстарға қатысқан. Мен ең алғаш біз біргеміз акциясына қатыстым. Біз мұқтаж отбасыларға азық түлік жеткіздік. Сондай ақ карантин кезінде ЮНИСЕФ еріктілерінің құрамына кірдім. Ондағы біздің міндет коронавирус туралы расталған ақпаратты тарату болды. Елбасы төс белгісі жобасына 19 мыңнан астам қазақстандық қатысуда. Жас ерікті бәсекелестікке қарамастан сайысқа түсуге ниет білдірген. Ол апта сайын вебинарға қатысып, қоғамдық қызметпен айналысуға не итермелегенін айтуы қажет. Сондай арнайы тапсырмаларды орындап, күнделік жүргізіп, қандай жұмыс жасалған туралы толық баяндап отырады. Сейчас я участвую в программе Елбасы медалі. Қазір мен елбасы төс белгісі жобасына қатысып жатырмын, және алтынға үміткермін. Бұл бағдарламаға 14 жастан 29 жасқа дейінгі кез келген адам қатыса алады. Биыл Зарина мектепті тәмамдады, енді IT мамандығы бойынша оқуға түсуді жоспарлап отыр. Болашақта да мұқтаж жандарға көмек қолын созуды жалғастырады. Жалпы елбасы төс белгісі 7 бағыт бойынша беріледі. Олардың ішінде еріктілер қызметі, талантты және дағдыларды дамыту, спорт, кітап оқу, ұлттық мұра, туристік сапарлар және еңбек тәжірибесі. Бағдарламаның 3 деңгейі бар: қола, күміс және алтын. Тігін тігіп тірлігін тіктеуде. Балқаш қаласында бизнес алға басып келеді. Мақсаты мен талабы барларға арнайы гранттар бұйыруда. Шаһарда енді Балқашта жас алған деген белгісі бар киім шеберханасы жұмыс істейді. Тігін өнерін жанына серік еткен Мақсат Тақабаевтың көптен күткен арманы жүзеге асып, киім шеберханасын жандандырмақ. Себебі жақында ғана ол 2 миллион теңге көлеміндегі қала әкімінің грантын жеңіп алды. Енді алдағы уақытта кәсібін кеңейтпек ниетте. Қазірдің өзінде әлеуметтік желінің көмегімен 100-ге тарта тапсырысты қабылдап, ел ризашылығын алып жүр. Біздің қолымызда қазір бытовой вышивальная машина. Осы вышивкалардың барлығы сол оборудование арқылы жасалынады. Ал егер бізде промышленный вышивальная машина болса, онда біздің мүмкіндіктеріміз жоғарылайды. Мысалы, біз тек қана футболка, толстовкаларын вышивкалар жасаймыз, уже курткаларға, кожаға, аяқ киімге, бейсболкаға, сумкаға. В общем, ассортимент көбейді. Қазір Мақсат жаздық жейдеге тапсырысты қабылдап алды. Ол киімге авторлық суреттерін бірін салып жатыр. Арнайы станоктың көмегімен кез келген матаға сөз, сурет пен логотип лезде тігіледі. Это, можно сказать, наша фишка.
Бұл біздің кішігірім ерекшелігіміз. Яғни адам киімді көрген кезде Қазақстанда немесе Қытайда қай жерде жасалды соған мән береді. Ал мына жерде Мадейн Балқаш дегенді көрген кезде ерекше болады да қызыға бастайды. Бұдан басқа сөздерге, суреттерге кесте жасаймыз. Логотиптерге, яғни тапсырыс берушінің өзінің қалауына байланысты. 3 сағатта дизайнерлік киім жасайтын шеберге істігі өнері анасынан дарыған көрінеді. Гүлнар Сыздықова кішкентайынан қолына ине мен жіп алып, киім тігіп тіпті тапсырыста қабылдап жүрген. Қазір ұлына көмектесіп, отбасылық бизнесті дөңгелетіп отыр. Өзім бала кезімнен істігетінмін. Бұл өнер анамнан дарыды деп ойлаймын. 2 жыл бұрын басқа жерде жұмыс істеп жүргенімде қыздар маған тапсырыс жасайтын. Сол кезде тігіп беретінмін. Сол себеп болған шығар. Балам шеберхана ашып, өз ісімізді бастайық деп ұсыныс білдірді. Мен келістім. Қала әкімінің грантын мақсаттан бөлек тағы 2 Балқаш тұрғыны жеңіп алған. Жас кәсіпкерлер жартылай фабрикат дайындау мен кофе ішуге арналған шағын дүкен ашпақ. Жалпы қала әкімінің грантына барлығы 8 үміткер бақ сынаған. 10 миллионның 4 миллион 400 мыңы грантқа бөлініп отыр. Қалған 5 миллион 600 мыңды 90 айында Қазақстан Республикасы тәуелсіздігі күніне арнап ойнататын боламыз. Өтінімдерді қабылдау сентябрь, қыркүйек немесе қазан айларында жоспарлап отырмыз. Айта кетейік, қала әкімінің грантының екінші кезеңінде 18 бен 29 жас аралығындағы Балқаш қаласы мен Саяқ Гүлшат кенттерінің жастары да қатысып, бақтарын сынай алады. Өтінім беруді нақты уақыты алдағы уақытта белгілі болады, дейді жауапты мамандар. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы жоғары хоккей лигасына қатысудан бас тартқаны және Қазақстан чемпионатына өткендігі туралы ресми түрде хабарлады. Қазақстан хоккей федерациясы қарсаңында күрделі және эпидемиологиялық жағдайға байланысты қазақстандық клубтар жоғары хоккей лигасына қатысуды бір маусымға тоқтата тұру туралы шешім қабылдады. Бұл шешімге түсінік бере отырып, Қарағанды клубының директоры Павел Житков бүгінде бұл қажет шара екенін айтты. Команда биыл бәсекеге қабілетті жоғары хоккей лигасындағы ең үлкен міндеттерді шешуге дайын. Қазіргі уақытта клубтың басты міндеті келесі маусымда үлкен лигада ойнау мүмкіндігі бар ойыншыларды ұстап тұру. Сарыарқадан кейін Өскеменнің Торпедо және Астаналық Номад клубтарды жоғары лигаға қатысудан бас тартқандарын мәлімдеді. Еске сала кетейік, әлемде күрделі және болжамсыз эпидемиологиялық жағдайға байланысты бұл мәселенің түйіні осылай шешілді. Мемлекеттік шекаралар әлі де жабық. Маусымда командалар шекарадан еркін кіріп шығып елге орала алмайды. Сондықтан мәдениет және спорт министрлігі 3 клубқа да шарт қойған болатын. Олар жоғары хоккей лигасында ойнау үшін Ресейге уақытша көшіп бару керек. Болмаса Қазақстанда қалып елдегі чемпионатқа қатысады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Белгілі адвокат, құқық қорғаушы Айман Омарова Facebook әлеуметтік желісіндегі жеке парақшасында тікелей эфирде тегін құқықтық кеңес береді. Кеңес алу үшін WhatsApp мессенджер арқылы міндетті түрде Қарағанды облысы үшін белгісін жазып, өз сұрақтарыңызды бейне жазба мен экранда көрсетілген нөмірге жолдау қажет. Айман Омарова «Адал көмек» жобасы аясында тікелей эфирге 13 тамыз күні сағат 19:00-де шығады. WhatsApp-қа алдын ала жіберілген сұрақтарға да осынау белгіленген уақытта жауап береді. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.